Желтоқсан айының соңында айна тобы дебюттық бейнебаянын жарқа шығарып болған соң үнсіздікке кетті. Сөйтіп жуырда мынадай жаңалықтармен бөлісу үшін арнамызға келді. Сонымен бастаңдар. Біздің ән неге жалғыз деп аталады? Бейнебаянды осы әнге түсірдік. Ол ән лирика. Осы жолы ырғақты әнмен емес, жай әнмен шығуды ұйғардық. Сонда ән не жайлы болады? Бұл әнде қыз бен жігіттің достығы туралы, қарым-қатынасы туралы, яғни бұл жерде достық, бірақ та өкінішке орай ма, білмеймін, қыз жігітке ғашық болып қалады. Бірақ та жігітке өзінің сезімін айта алмайды. Мұндай әнді шырқауларыңа қарағанда бастарыңнан осындай жағдай өткен ау, солай ма? Жеке өзімде ондай нәрсе болмаған, бірақ та кейбір қыздарда болған. Жарайды, айтпақшы, бейнебаянның бұл жолғы ерекшелігі неде? Бізде әр қызға жұп бар. Бар жұптарың кімдер? Ақботада Мұнлайт тобының мүшесі Еркехан Абдолдаев, және де біздің композитор, Аяна тобының композиторы. Аружанда және әлемде бір жігіт, оның өзінің бір сюжеті болды, сондай Ньютон тобының экс-солисті Отти, Руслан, және де Шынардың жұбы, сол Ньютон тобының экс-солисті Нурик Смит. Ал менің жұбым Кайл Рух. Бұл жалғыз ерекшелік емес. Гараж болмайды. Онда қарауға тұрарлық бейнебаян екен. Құрметті көрермендер, ерекше туындыны бүгіннен бастап арнамыздың эфирінен және YouTube каналымыздан тамашалай аласыздар. Сөз соңында Айнаттың тыңдармандарына мынадай жағымды жаңалық. Айтпақшы, бізде өте жақсы жаңалық бар. Бейнебаян шыққан соң біздің барлығымызда Инстаграмда парақшамыз пайда болады. Сондықтан жазылыңыздар. Жарнамаға суши жейтін болдыңдар ғой. Құтты болсын.